Қазақтың жарық жұлдызын айналған ерсаттардың рөлін сомдау кім-кімге болмасын бақ екені белгілі. Ақынның жүрегіндегі намысы мен бойындағы мінезін халыққа көрсете білу екінің бірінің қолынан келмейтіні анық. Қазақтың миллиондаған тұлғаларының бойынан қаны жүрген қастерлі тұлғаның болмысын сомдауға 10 күн дайындық жүргізілген. Уақыттың аздығы өнерлі Аяз Ілиясовқа әсерін тигізбеген алайда, саттардың мінезі мен мінезін біріктіріп, ойы мен ойын ұштастырған тұлға шынайы өмірде де салмақтылығымен танымал. Енді ұл тұлға болған кейін бұндай кісілерді ойнау бізге абырой, осындай рөлдерді ойнау. Әр бір актердің, әр бір өз нарада жүрген әріптестерімнің арманы. Осындай баққа мен ие болдым. Әуелі Алланың арқасы, одан кейін ұл ұстазымыз Райымбек Сейтіметовтің арқасы, сол кісінің арқасында осы театрда көрерменнің көзімен айналып өстіп жүрген жайымыз бар. Құдай қаласа осы театрымыздың атын шығаруға бар күшімізді саламыз. Ал оның махаббаты Лиза, ол шынайы өмірде ашық жарқын мінезді. Гүлзаданың көрнекті көңіл күйі сақынаны одан әрі ажарландыра түсті. Бірімен бірі жарасып, көрерменнің ыстық қошеметіне ие болған саттар мен Лиза біраз көздерге жас ұялатты. Жаным саттар! Саттар Асқарұлы Ерубаев қазақ әдебиетінің аспанына жарқ етіп көтеріліп, бірақ лезде жалт етіп ағып түскен жұлдыздарының бірі. Өмір дегенде өксігін баса алмай, өнерінің барлық күлін аша алмай, арманда кеткен жасталан Саттар Асқарұлы Ерубаев Түркістан қаласында дүниеге келген. Ал енді драма театрдың төрінде ер саттардың қойылымы бастан аяқ сомдалды десек қателеспейміз. Бұл іс-шараға қала әкімінен бастап зиялы қауымның барлығы атсалысып жатыр. Мына сырттан қонақтар да келіп жатыр, ағаларымыз келіп жатыр 100 жылдық мерейтойға. Бүгінгі кезекті қойылымымызды енді өз дәрежесінде өтеді деп мен сенемін. Бұл тығыз уақытта болды. Тығыз уақыттың өзінде біз барынша өзіміздің көрсетуге тырыстық. Енді Саттар Ерубаевты Аяз Ілиясов деген жігіт ойнайды, актерымыз. Ол жас орта буындағы актерымыз, біздің белді енді өзін төселіп сахнаға өзін көрсетіп жүрген мықты әртістердің бірі басты рөлде. Екінші Серпер сыйлығының лауреаты Гүлзада Айтбаева деген қызымыз Лизаны ойнайды. Бұл саттар екеуінің махаббат сезімдерін білдіру. Одан кейін Лизаның әкесі академик, ол кісіні Бағлан Төлемдейді деген жігіт ойнайды. Ректорды Қанат Садық Беріп деген жігіт ойнайды. Жалпы театрдың белді әртістері Райымбек Ноғайбайұлы ұстазымыздың жалғастырып кеткен сара жолын пір тұтып, ту етіп көтеріп келе жатқан белді әртістер бүгін өнерлерін көрсетеді деген ойдамыз. 1930 жылы саттардың белсенді комсомол мүшесі және зейінді жас екені ескеріліп, жоғарғы оқу орнына даярланатын Алматыдағы дайындық курсына жіберіледі. Оқу орнын саттар үздік бағамен бітіріп шығып, ол дипломдық жұмысын өте жақсы қорғайды және осы еңбегі үшін бәйге де алады. Сонымен арнайы шақырту жолданып, Қазақстан өлкелік комсомол комитеті арнайы жеделхат жолдап, Ерубаевты шұғыл түрде Қазақстанға шақыртады. Осыған байланысты саттар оқуын қалдырып елге оралады. 1935 жылдың жазында Ерубаев Ленинград университетінің аспирантурасына түседі. Бірақ бойын әбден меңдеп алған ауыр дерт саттарды 1937 жылы 2 маусымда Алматы қаласында ауруханада көз жұмғызады. Менің тілім сам кемір, менің құрдастарым, жамдаған жаңа заманның жастары. Thank you.
мәңгі жаса өлмеушілік қайын екен. Өтім ұшақ уақытқа өлмеушілік қайын екен. Оның бәрін егжей-тегжеймен жазып сахналық қойылым жасауға басты рөл ойнаған Құлбек Ергөбек ағамыз. Оның жазған әр сөздері көрерменнің жүрегіне жетіп саттардың рухымен жүздескендей сезімде болды. Кеш қорытындысы арнайы қошемет пен рахметтің туына себеп болды. Дей қою қиын. Бұл пьесаны енді менің драматургиядағы тұңғыш қадамым. Олай шықты, былай шықты деп айтылмаған аса дұрыс болмайды. Толқып бастадым, толқып аяқтадым. Қазір де толқып тұрмын. Бұл пьесаны алып шыққан саттар өлмес өшпес шығарма қалдырған. Менің құрдастарым секілді. Саттар Ерубаевтың ұрығы. Өзі. Әлінде, мен өтінішінде сіз саттардың ұрығын бере алған болсам. Ал оны, мынау әруағынан айналай Райымбек Сейтметов ағаның шәкірттері сол саттардың ұрығын сахнада ойнап шығады деп ойлаймын. Егер мен оны бере алған болсам, енді өзі 23 жыл ғана өмір сүрген адам өзі қиын екен. Сол қысқа ғұмырында енді мына тағдырының бәріне алып келіп әйтеуір менің құрдастарым романына соны жалғас етіп қойдық. Мынау директорына рахмет, Ержан айналайын. Аузына Райымбек Сейтметовті көрген режиссер Айдар Сақалыңнан айналайын. Пьесаны көріп, әсер қалдыратын, терең әсер қалдыратын, бәрімізге үлгі болатын, осы өмірге қалай талаптану, қалай өмір сүру, не істеу керек, соны ар жағын ойлап, қандай із қалдырамын деген нәрсе, осы пьеса үлкен несі мағыналы болды. Сондықтан мен мынау өшірде тұрған Құлекеңе мен бәрімізді білеміз. Ол былай атағын айта берсе ол көп уақыт кетеді. Сондықтан мына Құлекеңе рахмет үлкен. Көп жасасын мына өшірде қандасымыз отыр баян. Оның да былай әсері болған болу керек. Өйткені енді осындай адамның жолдасы болу керек деген оңай шаруа емес. Бұлар түнде сағат 3-те шабыт келе салады, оянып жаза салады, оған шай дайындайтын адам керек. Сондықтан баян қарындасым үлкен рахмет саған. Құлекең рахмет, қош жасаймыз.